Ассаламу алейкум, эфирде хаберлер, студияда мен Фатиме Сейдаметова чалышам, вешімдікі дақаға бойле малюмат. Бела 6 қасабасында тезден газ ве ұшық пейда олажақ мамақ көнде есе мектеплер, балабақчалары ве меденет евіні құрмаға планлаштыралар. Скальпельсіз адамларының жаныны құртармақ. Юреклері хаста олған қырымлылар үшін эндоваскуляр тедевиленув пейда олды. Продвижение адлаяшлар конкурсы ilk сефер Қырымда кечті. Яш мутихасыслар бергі сасында озлейхаларны құрчаладылар. Мои документы чоқ функциональ мерkezінде яңы қызмет көстеріліп башлайжақ. Мелек Чешме өзенні темізлемек үшін 12 миллион рублей керек. Бұақта Қырым ел башчысы керечте кечірген чықыш топлашывында белі еті. О өзінің Facebook сәйфесінде керечлілерге шәрнің конкрет меселелері бойынша тефсірлер язмаға тефсе еті. Умумен учу суал олды эсасен адамларны Мелек Чешме өзеннің кірлі олғаны ратсызлай. Мында бұтын шер өз қалымтыларны токе. Өзенні темізлемек үшін мутихасысларының эсапларына көре 12 миллион рублейге же талап етіле. По расчистке русел рек, сделать проектную документацию в этом году. Мы в Симферополе Соломир начали чистить, почистим вам речку там 100%. Завтра к вечеру решения будут приняты и опубликованы. Қараман шерінің сәкенлері маршруткалар қатнавыненде мемнун дегілер. Язылған тефсірлерге көрене фақатжылар ел парасыны төлемеге мечбурлар. Аксалдайдав жылар тоқтамайлар. Бұл меселінің али төлівіні Сергей Аксенов ерлі кеметке валетті. Қырымда 5 ел ішінде көй территорияларының инкишафына 400 миллионға яқын рублей масраф етілді. 2020 сенесіне есе девлет бюджетінден екі кереге чоқ пара айрылажақ. Ичкі көйінде кечірілген тогерек масада девлет спикерлері иштирак етті. Бұл ерте саду фенсе чілмеді. Тамам ичкі районы көй территориялары инкишаф программалары амелге кечірілігі бойынша жұмқыретімізде бірінші сыраларда ерлеше. Көйде газ бар, спортиве бала мейданчықлары құрылған көй қожалығы инкишаф етмекте. Программа ярдымынен яңы инфраструктура объектлер құрула. Крым сельскохозяйственный развивается большими темпами. За 5 лет нам удалось сделать рывок в сельском хозяйстве. Рывок обозначается состоянием уровня всего сельского хозяйства, фермерских хозяйств, их оснащенности техникой. В этом смысле у нас рывок этот получился. Более 2000 единиц техники, только крупной, приобретено хозяйствами по схеме агролизинга. Русия халқларының земаневе эдебиаты атлы китап Девлет Дума мебусы Руслан Бальбекнің шақси китапханесіне қошылды. Яңы Дуния газетасының баш муарері бұл китапны мебус муарериетке мұсафырлікке келген вақыт бақшышытты. Или еді мели тілде шири есірлерінің оригиналары яғни антологиясы Русия халқары есірлерінің кеніш дәресінден барет. Бұл китапқа газетаның баш муарері язған ширлер де кірді. Эту книгу я привез вам с Москвы. Спасибо, Саунус. И дарю вам. Спасибо, Спасибо большое. Для меня тоже Серенби откровение, что вы стихи пишете. Ну, иногда. Саунус. Обязательно прочитаю, поделюсь впечатлениями. Абонежилер ве хадимлерінің АСС одалар етіш мемезлігі. Корушов девамында муарериетінің мұй меселелері де музакере етілді. Мұсафырлерінен бераберлікте бинаның екінші қаты да бақылды, о 2 елдан берле қазай алда болуна. Дам деніштірлігі бойынша ешлер Девлет Милетлер ара комитетінің қол тұтывынен бұл сене башланмақ керек. Мына бүгін газетамызға Русия Девлет Думасының депутаты Руслан Исмаил Балбек зиярет етті. Редакциямызны. О редакциямыздың фаалиетіні огренді. Огымызде тұрған базы бір чезілмеген меселелеріні өзіне қайдетті ве бұл меселелер чезілежегіні айтты, ярдым қолыны ұзатты. Ве біз çok memnunuz ki böyle bir koruşuf oldu ve devamı da olacak. Ve biz yalnız değilmiz. Bizge kol tutkan біздің дерттерімізді пайлашқан insanlar бар. Яңы Дуния Жұмқұретіміздің ең ескі газетасыдар. Нешірінің бірінші саны 1918 сенесі Дуния үзіні көрген адам. Юзгелік тарих девамында газета уч кере осерлевасына деніштірді, Уруфатта уч сефер денішті. Ама туғған тіліміз денішмеген қалды. Бүгін газета Қырым татар тілінде басыла. Нешірде саясет, мәдениет ве халқымыздың ичтимай мәселелері ақта малумат тапмаға мүмкін.
Продвижение адлы конкурсы Илксефер Қырымда кечті. 64 иштиракчы бергі сасында өзлі қыларны қорчаладылар. Оларның қайсылары ең актуаль олған ақта бізім невбеті келіп қамызда. Мы все командно остановились на первой идее, то есть уберизации иностранных компаний. Ақыл ұжымы актуаль ғайлер ве біраз айжан. Конференц-залда бұттун Русиядан берлі органларының қадимлері топланды. Олар эпсы күнешлі ялтаға ойслей қаларны экспертлерге көстермек ве қорчаламақ үшін топландылар. Бергі саасында Мария Халгаева 18 жылдан зеде чалыша қыз чоқ вақыт шетел ватандашларының бағлы мевзу üzerinde çalıştı. Бүгін о бұл мевзу ақта тafsilatlыca тариф етмеге істей. Увеличивается сбор налогов. Ну, это как бы должно быть незаметно, да? И так как мы выбрали именно легализацию вот именно иностранных компаний, соответственно, должно вырасти все-таки уровень жизни населения россиян. Более хада 8 тақым иштирак ете. Бірі 8 адамдан ибарет. Конкурсның мақсады профессионал инкишаф ве яш хадимлерге имканлар ачугдыр. Сегодня у молодежи, знаете, чистые мозги. Вот на самом деле, то есть не закостенелые, не бюрократического склада в данном случае. Вот от вас многое зависит на самом деле. И вот вы на самом деле очень серьезная движущая сила. Поэтому не стесняйтесь в данном случае давать предложения, не стесняйтесь говорить на любые темы. Вот на самом деле иногда бывают самые безумные идеи, но воплощаются, если их детально разобрать на составляющие. Продвижение Серлевалели Халар платформасы 2018 сенесі Русия Федераль бергі қызметінің яшлар шурасының тәжірибесі ile пейда oldu. Конкурс иштиракчилерге өзлерінің көстермеге ве топланған тәжірибелерінен пайлашмаға имкан бере. В таких компаниях и появляются лидеры. И наша задача руководства ведомства, найти этих ребят, помочь им подняться по лестнице, с тем, чтобы они могли применить свои знания уже на более широких вопросах. Продвижение лихасы bu лидеры России конкурсның девамы. O 2 yıldan beri keçirilе венді яхшы нәтижелер көстерді. 3 человека стали начальниками инспекции, молодые ребята абсолютно. У нас, как я уже сказал, один сотрудник переехал в Крым и стал заместителем министра финансов Крыма. Это здорово, потому что правила, по которым работает конкурс, наставничество здесь, они абсолютно честные. En yaxşı leyhalarının galipleri reberler vazifelerini becerecekler ve sakinler menfaatlarını federal seviyede takdim edecekler. Naciye ve Sivile Mehmetova, Eldar Zayitov, Millet için. Бірінші ярым ел девамында Cumhuriyet бюджетінің келері қарарнен 400 миллион рублен тешкілетті. Муниципаль тешкілетлар келерінің артқач пайы есе 1 миллиардтан ашты. Бұқта бүгін Малия визирлігі коллегиясының топлашывында әдәренің ел башчысы Ирина Кивику хабар етті. Инфалер сырасында Ялта, Алушта ве Красноперекопск шерлерінің муниципалитетлері ерлешті. Районлар арасында есе келер артқанына көре Джурчы, Қарасу базар ве Ахмезжет районлары танылды. Мы рассмотрим все причины исполнения планов и лучшей практики, кто использует среди наших муниципалитетов, поделимся с другими, чтобы достигали и стремились к тому же, потому что у нас все-таки третий квартал, как правило, для бюджета очень хороший, у нас сезон, поэтому начинают увеличение налогов, поэтому мы в преддверии 3-4 квартала, чтобы достойно исполнить бюджеты каждого муниципального образования Республики Крым. Бұндан да ғайры топлашывда милли лейхалар амелге кечірілігі музакер етілді. Ярмадада оларының сайысы 50-ге яқан. Бұл лейхалар бойынша масрафлар 20% зияде олды. Мы контролируем эту ситуацию. Еженедельно на региональном проектном офисе обсуждаем все проблемы, которые возникают в ходе реализации национальных проектов. Но мы не видим непреодолимых каких-то проблем. Мы видим, что все работает, все проекты исполняются. Қырым Девлет шурасының мебосы Ольга Виноградова Бақчысарай сәкинлерінен құрышта. Күн мевзусында интернациональная соқағында yolsuzлық меселесі олды. Микрорайонын темелі қолғанындан берлі мұнда елар ичте тамир етілмеді. Мебуслар меселені 2 басамақа бөліп чөзмеге сөз берділер. Которые, к сожалению, имеют разные временные сроки. Да? То есть, если та более дешевая, если будет готовиться проект, и только потом она будет включена в какие-то городские, государственные программы, тогда это уже мы говорим о 1, 2, 3 года. То есть это достаточно длительный период.
Бақча сарайлыларда бір меселіні көтерділер. Бұл яңы бала бақчасы янындаки дурақны башқа ерге көчіріліва. О құлайсыз ерде тұрави yol әрекетіне кедер ете. Бұл себептен шерлелер балаларының қавсызлығы ақта қайғыралар. Нетижеви Корышев августның 10-ына планлаштырылды. Бұл вақытқа ерлі сәкенлер кереклі мұражатларны азырлайжақлар ве имзаларны топлайжақлар. Сонраме бұслар меселелеріні жүмкүри севеде чезедек. Белая 6 қасабасында тезден газ ве ұшық пейда олajaq. Мамақ көнде есе мектеплер бала бақчалары ве медениет евіні құрмаға планлаштыралар. Бұақтақ Межет районы мемориетінің иш группасы Девлет Милетлер ара комитетінің рейс муавины Эльмар Мамбетовнен бераберлікте бұл ерге барып еткенде белі олда. Мевзуны Эльмас Аблакимова девам ете. Ну, мы рады, да, мы, конечно, рады. Это, может, наши заслуги и ваши заслуги, мы всем благодарны. Белалты микрорайонның сакинлері өз дүйгуларыны сақламайлар. Олар 10 yıldan ziyade ışıksız ve gazsız ömür geçirdiler ama sonki 2 yıl içinde munda 14 kilometrik gaz yolu ve 10 kilometrik elektrik ağı kuruldu. Buna kararla 100 milyon ruble masraf edildi. Gazın bana yerini tümüne kısettiler. Şimdi inşallah gazını bekleyimiz. Svet уже bütün yeri hazır. Только bir knopkаны bassalar bizde yerde svet olacak. Şunun için svet bolganda, gaz bolganda biz sizin hepinizin bütün kurumun misafirlikке çağıramız. Знаю, что была проблема со строительством школы, со строительством дошкольного образовательного учреждения на 260 мест. Эти объекты включены на сегодняшний день. Это строительство школы на 700 мест и строительство дошкольного образовательного учреждения. Мамақ койының күн мевзусында бала бақчасы ve мектеп құружилығы меселесі олды. Құружилық үшін ер енді белгіленді. Детский сад на 100 мест, он уже запланирован в этом году на проектирование. Земельный участок там сформирован. И мы его хотим закончить строить в 2020 году. Параллельно там будет формироваться земельный участок под строительство уже капитального детского сада и капитальной школы. Bundan da gayrı cemaat nakliyetinin durakları yerleştirildi ve çöplük toplanuvu için 33 konteyner meydanı yaratıldı. Demir xoralar ve toprakka beton koyuldu. Ну, такой остановочный комплекс порядка выходит с площадкой забетонированной порядка 80 тысяч рублей. Удовольствие не дешевое. Но надо делать. Көйде yollar bakıluvinen oğracaklar endi belgilendi. 3 kilometre yolga çakıl tekmege planlaştıralar. Elmas Ablakimova, Magomed Nesturov, Millet için. Августның бұрынден башлап, май документы чоқ функционал мерkezінде яңы қызмет көстіріліп башлайжақ. Енді евге ярық газ ве су кечірмек үшін Крымэнерго, Крымгазсети ве Вада Крым айдырелерінде невбетлерде тұрмаға керек olmaz. Епсовецқаларны Жұмқұриетінің бір чоқ функционал мерkezінде қабыл етмеге азырлар. Процедура подачи документов через центр крайне проста. Заявителю всего лишь необходимо взять талон на предоставление услуги. Консультацию по полному перечню документов заявитель может получить на стойке помощи у администратора в любом центре, либо же по номеру горячей линии центра, или уже непосредственно на самом сайте ГУП РК Вода Крыма, Крымгазсети или Крымэнерго. При получении талона заявителя вызывают в определенное окошко, он садится к специалисту. Специалист поможет заполнить все необходимые документы, подскажет, примет. Заявитель получает расписку в получении документов, в которой будет указана дата выдачи готового результата. Все. На этом оказание услуги, собственно говоря, и заканчивается. Скальпельсіз адамларының жаныны құртармақ. Симашкадына кардиология диспансерінде инновацион операциялар кечірілі. Земаневи технологиялар хирург екімлеріне насыл имканлар ачқанақта мұғберлеріміз білелер. Операцион маса үстінде 65 яшлы Ахмежит Сакина. Семашка хастаханесінің хирург екімлері ағыр амелиятқа азырланалар. Хастанен қысқа субет. Хирург Александр Никифоров хастаны тенбейлей. Амелият наркозсыз ве скальпелесіз кечежек. Неприятно руки будут, надо потерпеть. Хаста юрек етіжмемезлігінен чекіші. Оның яшындай наркознен юрекке амелият yapmaq хaflıdır. Адам dayanması қиын. Onun için қырымлы хирурглар эндоваскуляр хирургияны kullanmağa karar aldılar. Baştan koronografия yapıla rentgen yardımının kan sistemасы teşkirili. Bu angiografik kompleksiz hiçbir endovaskular ameliyatı geçirilmey. Rentgen yardımının хирург kerekli kan damarını tapa, onun içine mahsus aparatnen ilaç jiberili ve operatsiya geçirili.
Bir качдакадан соң амилият екимлей. 2 күнден соң нефакачыны евге йоллайжаклар. В данном случае мы видим полную проходимость церебральных артерий. Эндоваскуляр тедавилевнен юрек хасталыклары олган эпсы кырымлылар кулана білелер. То есть пациент практически через несколько суток может быть выписан из стационара. Представляете? То есть через час у него восстановились движения, восстановилась речь, через 2-3 дня он может переходить на амбулаторный режим лечения. Это же здорово. Или 30-40 дней лежать в больнице, да, с различными лечебными физкультурами, реабилитацией, а эффект минимальный. Скальпельсіз, венаркосыз более бірінші амелият Русияде 10 ел евелісі кечірілген еді. Енді бұсыл аман-аман эпсы Русия хастаханелерінде құланыла. Зависит от этого жизнь пациента, и еще очень много ресурсов на это затрачивается, поэтому право ошибки здесь отсутствует. Поэтому долго приходится готовиться, да, ну, чтобы правильно начинать и дольше работать. Симашка адына кардиология мерkezінің хирург екімлері ел девамында 2000-ден зияда амелият кечірділер. Келечек сене диспансерде да 2 ангиографик комплекс пейда олачақ. Ве бойлеті давилевны алмағда еңгілже олачақ. Айша Шулакова, Диана Бекмамбетова, Дмитрий Низовой, Миллетычон. Анғара боғазында Фион алында қолға түшкен троллейбус айдавжысыны яқладылар. О Ялтақ мезжет маршруты бойынша адамларны ташыды. У водителя, который первоначально был остановлен за пересечение сплошной разметки и выезд на полосу встречного движения, были выявлены первичные признаки опьянения. От освидетельствования на состояние опьянения водитель троллейбуса отказался. Как он пояснил, накануне действительно курил марихуану. Все пассажиры, передвигавшиеся по маршруту следования, сотрудниками полиции были пересажены в следующий троллейбус. В настоящее время материалы в отношении нарушителя переданы в суд. Қырым пайтақтында полис хадимлері ерлі сәкенні яқаладылар. Ой кечкен адамларға қаршы пневматик туфектен ата, құмшыларыны ве ата озбаларыны өлдірежем деп қорқузайды. Бұны Крым 24 телеканалының мұғбері хаберете. 10 ел девамында береберлікте шаған Омыр Арқадаш айтқанына көре, Ақайы 2 елдан берле бойле ачувлы юре. Еркіші қадыны ұрып ве құмшыларға зарар кетіріп башлады. Яқын яшаған адамлар прокуратураға күтлеве мұражат тұздылар. Июльнің 27-сінде еркек яқыланды, вешу күні махкеме кечті. Шубелі инсанға қаршы 2 жинай иш ачылды, жеза тәнлене. Были приняты все меры для того, чтобы данное лицо было изолировано от общества во избежание его преступной деятельности и доведения его умысла до конца. Поэтому на сегодняшний день по решению суда ему избрана мера пресечения в виде содержания под стражей сроком на 1 месяц, проводится дознание и проводятся все мероприятия для дальнейшего направления уголовного дела в суд и избрания ему и меры пресечения, продления ему меры пресечения и в дальнейшем избрания меры наказания за совершенные им деяния. Февкуляды идересінің қадимлері 100 килолық фугас авиацион бомбасына зарарсыз алға кетірділер. Оны Қартбекойне яқын ерде сәлден 3 метр ұзақлықта аратланған адам тапты. О бірден құртару қызметіне хабер етті. Мутихасыслар пляжны 700 метр радиусында сарпалдылар ве суда қавсызлықны темен еттілер. Бомба мұвафақиетлі шекілде суда йоқ етілді, епсі қавсызлық черелері бақылды. Патлатувдан сон далыжылар территорияны текрар тешкерділер. Была уничтожена фугасная авиабомба калибром 100 килограмм. Значит, было привлечено подразделение специально-морского отряда город Керчь и специализированного отряда город Симферополь. Главное управление МЧС России по Республике Крым. Значит, привлечено было 8 человек личного состава, 3 единицы техники и 1 плавсредство. Қырым Жұмхуреті бойынша Февкуляде вазиетлер везірлігінің башы дәресі ярмаданын сәкенлеріне ве мұсафырлеріне қатырлата. Патлай білгеншелерге яқын келмек, оларға тұқынмақ, яда баш қайырге көчірмек ясақ етіле. Мұқайтолыңыз, өзіңізні ве яқынларыңызны қорчаланыз. Шымдықы дақаға бұл епсі қаберлер келечек айнымызны 21 бұчуқта қачырманас. Хайырлы ақшамлар.